Ассалаумағалейкум достар, баршаңызға сәлем. Достар, бүгін Subaru центрдегі жүрілген көліктердің бағасына шолу жасағалы келген болатынбыз. Бізбен бірге болыңыздар, видеоның соңына дейін көріңіздер, керек адамдарға жіберіңіздер. Hyundai Accent титанды дискте орнатылған. Көліктің іші матадан жасалған. Ескірген деп айтылмайды. Көлік 2014 жылғы 76.500 км жүрген 1.6 автомат. Алдыңғы жетекті бензинмен жүреді, бағасы 5.360.000 теңге. Бірақ 2014 жылғы соңғы модельдегі, соңғы емес, соңғыдан алдыңғы 2015 жылғы шыққан рестайлы акцент екен. Бірақ менің ойымша бұл көлікке 5.5-5.360.000 теңге деген кішкене қымбаттау сияқты. Дәл сондай Hyundai Accent тек жай дискілер орнатылған, бетіне қалпақ кигізіліп. Іші матадан жасалған. Көлік 2015 жылғы бұл енді 113.000 км жүрген екен. Қозғалысының көлемі 1.6 автомат, бағасы 4.490.000 теңге. Мынау 2015 бір жылға жаңарақ 4.490.000 теңге тұрады. Ал анауысы 2014 жылға 5.360.000. 900.000 теңге разница. Lada Granta. Абайдың 175 жылдығына арналған Lada екен. Көлік 2020 жылғы іші матадан жасалған. 18.700 км жүрген екен. Қозғалысының көлемі 1.6 механика. Көлікке 4.090.000 теңгеге бағалапты. Nissan Almera. Almera титанды дискте орнатылған, жаңа қыстық тағаланған баллондар орнатылған екен. Nissan Almera 2018 жылғы 32.100 км жүрген, қозғалысының көлемі 1.6 автомат. Алдыңғы жетекті бензинмен жүреді, бағасы 4.690.000 теңге. Іші матадан жасалған, кішкене қатты ескірген деп айта алмаймын, бірақ кішкене ескіргендік бар. Мынау вариатор екен. Автомат емес, бұл вариатор. Chevrolet Spark. Титанды дискте орнатылған. Мындай. Не үшін екен білесіздер ме, достар? Осы есікті ашқан кезде дуал немесе стойка тұратын болса, осы есік майысып қалмасын, краскасы кетпесін деп осындай жапсырғыштарды орнатады. Салоннан шыққан кезде көліктерде осындай көбінесе төрт бұрыштысы орнатылады. Енді көлікке өтейік. Chevrolet Spark 2016 жылға 64.000 км жүрген екен. Іші былғарыдан жасалған, қара түсті. Қозғалтқышының көлемі 1.0 автомат. Алдыңғы жетекті, бағасы 3.890.000. Lada Granta 2020 жылғы екен бұл да. Ақ түстісі, іші матадан жасалған, механикада. 2020 жылғы 8.200 км жүрген, 1.6 қозғалтқышының көлемі, механика. Шегерілім жасалған 200.000-ға 4.140.000 теңге бағасы. Тағы да бір Lada Granta. Қоңыр түстісі. Қоңыр емес, сұр түстісі екен. 2020 жылғы 19.100 км жүрген, 1.6 механика. Алдыңғы жетекті, бағасы 4.190.000. Stepway шегерілім жасалған екен бұл көлікке. Renault Sandero Stepway. Көліктің іші матадан жасалған, қатты ескірмеген. 2018 жылғы 24.700 км жүрген екен. Қозғалысының көлемі 1.6 механика. Бағасы 5.020.000. Үстінде рейлингтер орнатылған.
міне соңғы үлгідегі Hyundai Accent. Жай диск орнатылған, бетіне қалпақ кигізіліпті. Көліктің іші матадан жасалған, көлік механик автоматта. Көліктің іші қатты ескірген деп айтылмаймын. 48.000 км жүрген екен. Қозғалыштың көлемі 1.6. Алдыңғы жетекті бағасы 6.480.000 теңге. Kia Cerato. Аспан көк түсті. Көк түсті екен. Аспан көк емес. Қатты ашық көк емес. Қанық 2012 жылғы 96.000 км жүрген екен, 100.000 км-ге жетпеген. Қозғалыштың көлемі 1.6 автомат. Бағасы 4.490.000 теңге. Іші матадан жасалған. Жалпы жағдайы жақсы. Ал қазақтардың төл көлігі Toyota Camry 55. Қара түстісі. Көліктің іші былғардан жасалған, ескірмеген, қатты. Ең кішкене жүргізуші жағы ескірген, кіріп отырып шыққанға. 70.000 км жүрген екен, 2016 жылғы 2.5 қозғалыштың көлемі автоматта. Алдыңғы жетекті бұл көліктер 10.490.000 теңге. Орыстардың сборкасы. Келесі Lada Granta. Орыстардың көлігі. Lada Granta 2019 жылғы іші матадан жасалған, қатты ескірмеген. 21.700 км жүрген екен. Қозғалыштың көлемі 1.6 автомат. Бағасы 4.290.000 теңге. Қазіргі Chevrolet'лердің арасында ең сатылымы көп көлік осы жылдың Chevrolet Cobalt. Немесе алдыңғы атауы Ravon R4. Көлік 2020 жылғы 15.700 км жүрген екен. Қозғалыштың көлемі 1.5 автомат. Яғни көлік қатты ескіріп үлгермеген. Алдыңғы терезелері электрон түрде ашылса, артқылары весломен, яғни толық комплектация емес, автоматтың оптимум. Автомат, кажется, комплектациясы. Көлік 4.990.000-ға бағаланыпты. Сорт түсті. Kia Rio сорт түсті. Көлік 2019 жылғы екен. Іші қателеспесем перешивка жасалған, салоны толығымен былғарыға. Негізі іші матадан жасалған екен, бетіне осындай чехол кигізілген. Көлік 52.600 км жүрген. Қозғалыштың көлемі 1.6 автомат. Бағасы 6.800.000. Бизнес седан BMW 5-ші санатындағы титанды диск орнатылған, М деген жазуы бар. Іші қоңыр түсті былғарыдан жасалған екен. Ескірмеген. Көлік 2018 жылғы 19.000 км жүрген. Қозғалыштың көлемі 2.0 автомат, бағасы 18.690.000 теңге. BMW 530i. Толық жетекті бензинмен жүреді екен. Бірақ бұл М пакеті емес. Kia Rio. Іші матадан жасалған, ескірмеген, жақсы жағдайда. 4 терезесі ашылып электрон түрде жабылады. 2020 жылғы 20.000 км жүрген екен. Қозғалыштың көлемі 1.6 автомат. Бағасы 7.390.000 теңге. Сорт түстісі. Toyota Camry. Toyota Camry титанды дискте Michelin бағындарында орнатылыпты.
көлік 2018 жылға 51.600 км жүрген екен. Қазір ішінде чехол кигізілген. Негізі іші кожадан жасалған, яғни былғардан. Көз ашым көлемі 2.5 автомат, бағасы 12.990.000. Губа орнатылыпты алдында. Hyundai Elantra 2005 жылғы қара түсті, жай баллондар орнатылған, бетіне қалпақ кигізіліп, іші велюрдан жасалған автоматта көлік. 178.000 км жүрген екен. Қозғалысының көлемі 2.0 автомат, бағасы 3.150.000. Бензинмен жүреді, алдыңғы жетекті. Келесі бізде Hyundai Accent. Аспан көк түсті, титанды диск орнатылған, бетіне баллондар уже орнатылған. Қателеспесем, іші матадан жасалған. 2011 жылғы көліктің іші 2011 жылғы көлікке жақсы сақталған. 87.800 км жүрген, қозғалысының көлемі 1.6 автомат, алдыңғы жетекті, 4.690.000 теңге бағасы. Келесі Kia Rio 2020 жылға сұр түсті екен. Көлік 4 терезесі электрон түрде ашылып жабылады. 30.700 км жүрген, 1.6 қозғалысының көлемі автомат, бағасы 7.150.000 теңге. Іші матадан жасалған. Қазір бетіне чехол кигізіліп, қапталып тұр. Но бізде Mazda 6 2013 жылғы, іші былғардан жасалған. 163.700 км жүрген, қозғалысының көлемі 2.0 автомат, қателеспесем вариатор. Алдыңғы жетекті, бағасы 7.090.000 теңге. 300.000 теңге шегерілім жасалған. Сұр түсті көлік. Hyundai Accent 2018 жылға 42.000 км жүрген екен, іші матадан жасалған, қатты ескірмеген, 1.6 автомат, алдыңғы жетекті, бағасы 6.380.000 теңге. Lada Largus қап-қара түсті, қарапайым дисплей орнатылған, бетіне қалпақ кигізілген, іші матадан жасалған, көлік механикада. 2019 жылғы 85.000 км жүрген, қозғалысының көлемі 1.6 механикада, алдыңғы жетекті, алдыңғы бағасы 5.290.000, қазіргі бағасы 4.990.000 теңге. Үстінде рейлингтер орнатылған. Жалпы осы. Достар, осымен шығарылым соңына жетті. Қиын болмаса лайк басып, достарыңызбен бөлісе кетсеңіздер, біздің каналдың дамуына үлкен үлес қосқан болатын едіңіздер. Сіздермен қоштаспаймыз, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.